Құлжа тасжолының маңындағы Гүлдала ауылының тұрғындары қорқынышпен өмір сүріп келеді. Олар тіпті жолға жаяу шығудан қалған. Оған себеп жоғары жылдамдықпен ағылып жатқан көліктер. Мезі болған жұрт осылай деп шағымын айтып отыр. Әріптесім Оразай Нұртайдың сюжеті. Тоғыз мыңдай халқы бар Гүлдала ауылы Құлжа даңғыл жолының бойында орналасқан. Алматыға да облысындағы елді мекендерге де жақын. Алайда мұндағы жұртқа тасыған өзіндей болған көліктер олардың сөзінше өмірді мамыражай сүруге мүмкіндік бермей келеді. Ана остановкадан түсеміз, балаларды шақыртамыз. Менің вообще көзім жақсы көрмейді. Мен қорқам жалғыз жүруге де даже мына жерден. Барлық родительдер сөйтеді, балаларын встречать етеді мына жерден өтуге очень опасно. Буквально сегодня был случай. Бүгін таңда бір балақай ажал құша жаздады. Ол жаяу жүргіншілер жолымен кетіп бара жатса да, жоғары жылдамдықпен келе жатқан көліктер өткізбеді. Қайта жүгіріп баланы аман алып қалдық. Бұл менің ғана емес, барша ауылдың мәселесі. Полиция департаментінің дерегінше, биылдың өзінде Құлжа трактісінің Гүлдала ауылына тиіп тұрған маңында 27 жол апаты болып, салдарынан 2 адам қаза тапқан, 44 адам түрлі дене жарақатын алыпты. Қарапайым жол қыл көпірдей болды деген халықтың айтуынша зардап шеккендер саны күн санап артып жатыр. Екі жыл бұрын дәл осы жолда жан тапсырған марқұмның анасы да сол кездегі мәселенің әлі күнге дейін шешім таппағанына қапалы. Если одна машина остановилась, бірі тоқтаса, келесі бетінде келе жатқан тоқтамайды. Солай ережені елемеген жүргізушінің кесірінен ұлымның ғұмыры ерте үзілді. Ол өз жолымен кетіп бара жатқан еді. Қазір өкірсем де, өкінсем де ұлым қайтып келмес. Бірақ мына мәселе шешілмесе, тағы бір атаны сорлап қалар. Ауылдық округтің әкімдік өкілдері жұрт қауіпсіздігі үшін бағдаршам орнату жобасын әзірлепті. Тіпті оның сметалық құжаттары да бүтін. Сөздеріне сенсек, жергілікті әкімдік тарапынан өтініш берілген. Бюджеттің және бөлінген ақшаға соған байланысты. Қашан бөлінеді, сол кезде осы бағдаршам орнатылады осы жерде. 16 мыңнан астам халқы бар Гүлдала ауылдық округіне 3 елді мекен қарайды. Алайда дәл осы жол ережесіне тірелген мәселе әзірге бір ауылға қатысты болып отыр. Еске салсақ, 6 ай бұрын дәл осы жолда мектеп жасындағы бала көлік астында қалып мерт болған. Оразай Нұртай, Дидар Исаев, Алматы телеарнасы.